falan. Otra vez. Bugün bizde fenimizin 3-cü sabahı. Barlığınız sudelsizdir mi? Evet. Yoksa Asqar, Mardan, Nadiya, Nazgul, Nadissa, Zinaladin, Akota, Madina, Arujan, Nuray, Altmay, Gülderayım. Енді бізде сабақтың тақырыбы бойынша дәрілік препараттардың қаптамасы, олардың классификациясы, орау материалдарының түрі, орау және орау материалдарына қойылатын нормативтік талаптар. Біздің тақырып дәрілік препараттардың қаптамасы, ол төрт несі бар. Классификациясы, орау материал түрлері, орау және орау материалдарына қойылатын нормативтік талаптар, қаптаманың дәрілік препараттарының тақырыбы. Дәрілік заттардың қаптамасы оның әртүрлі критерийлер бойынша шектеуге болады. Мысалға алар қаптаманың түрлері, олар мынау көпіршіктер деп бөлінеді. Көпіршіктер, құтылар, ампулалар, тіктесін, консерві. Біріншісі көпіршіктер ол таблеткалар немесе капсулалар үшін бөлімдерді бар, пластикалық немесе фольга парақтары. Одан кейін құтылар сұйық дәрілік заттар үшін қолданылатын қақпағы бар шыны немесе пластикалық бөтелгілер. Одан кейін ампулалар, инъекцияға арналған шыныдысы, түтіктер, кремдер, гелдер және майлар үшін консервілер әдетте ұнтақтар мен түйіншіктер үшін болады. Сосын аэрофильді құтылар, олар спрейлер мен ингалятор. Сосын буып түйу үшін әдіс, екінші әдіс. Оған бір рет қолданылатын қаптама наразылы әрбір доза және жеке оралған жатады. Мысалға ампулалар. Одан кейін үшіншісі қаптама материалдары, оған шыны пластика фольгалар жатады. Әдетте шыныға әдетте жарық пен ылғалды ерекше қорғауды қажет ететін дәрілер үшін қолданылып, пластмассаларға жеңіл және берік материалы көбінесе таблеткалар мен капсулалар үшін қолданылып, фольгаларға әдетте көпіршіктер мен капсула орау үшін қолданылады. Сосын төртіншісі ашу әдістері бойынша бұрандалы қақпалар, қаймақ қақпалары, шприц тақпалары, оңай қолжетімді көпшілікті қақпалары. Сосын бесіншісі мамандандырылған қаптамалар. Балаларға арналған қаптамалар ол, яғни балалардың ашылуын болдырмайтын механизмдер бірі. Термиялық қорғаныш қаптамалар, төмен немесе жоғары температураны сақтау үшін қажет дәрілік қаптамалар. Шыны флакондар мен ампулалар үшін қолданылатын себебі ол жарық пен ылғалдан қорғайды. Пластмассалар, пластикалық ыдыстармен бөтелкелер, таблеткалар, капсулалар, сұйық дәрілер мен кремдер үшін кеңінен қолданылады. Оларға жеңіл берік және де PET, PP, PVC және тағы басқа сияқты пластмасса әртүрлі түрлері бар. Фольга көбінесе блистерде және капсулалар қаптамасында қолданылады. Фольга жарық пен ылғалдан қорғауға қамтамасыз етеді. Сонымен қатар дозалар ыңғайлы бөлуге мүмкіндік береді. Қағаз және карта, мысалы таблеткалардың бірнеше дозасына арналған қорапты түрін қаптамады. Бесіншісіне алюминий жатады. Ол алюминий блистер мен түтіктерге қорғау үшін қолданылады. Алюминий жарық пен ылғалдан жақсы қорғайды. Аралас материалдар, мысалы аралас қорғаныс үшін пластикпен біріктірілген көпіршіктер қолданылады. Сосын жетіншісі шыны нейтроны. Олар ампулалар мен контейнерлер үшін қолданылады. Қосымша күш және қорғаныс береді. Сенің сегізінші болып қатты картон қораптары дәрілік бөтелкелер сияқты өнімнің бірнеше бірлігін қорғау үшін қолданылады. Дәрілік заттың қаптамасы өнімнің қауіпсіздігін, тиімділігін және сапасын қамтамасыз ету үшін қатаң нормативтік талаптар мен стандарттарға бағынады. Бұл талаптар әр жерде әртүрлі болуы мүмкін, бірақ жалпы ережелер мен стандарттарға мыналар жатады. Біріншісінде сенімділік пен тығыздық. Қаптама дәрілерді ылғал, жарық, оттегі және микробтар сияқты сыртқы әсерлерден қорғау керек.
aktima bastan ol boldurman için olar bölünür gerek. Sekesendirip kaptama jene kaptama tarlık satının atağın dozasın çabanlık mezimi jene öldürüşü tambalauda osa alğanda preparatı naqtan atağın mümkündük beru gerek. Dozalau kaptama pasiyent için dürüst dozanı kamtaması etedindey ete tosalu gerek. Osan balalar qorau bul balalar için kauptı bolu mümkün önümler için kaptama da балалардын кезисе башоон болдурмайдын коргоо чаралары болуу керек. Бешинчиси тасмалдарга төзүмдүк, каптама өнүмүнүн запамдалуу немесе жоюлуун болдурмайдын тасмалдарга жана сактоого төзүмдүк болуу керек. Стандарттык сейкестик ал каптама ISO 9001 жана ISO 15338 дагы каптама сыяктуу жергиликтүү жана халкалык стандартка жана эрежелерге сейкес болуу керек. Жарандык мерзими Kaptama, kaptamada gösterdiğim bükül jaranlık mezimi içinde sterilik zaten kalsızlığın kaptaması ete verik. Tamalo, markirovka, kaptamada derlik zaten kurama, ihtimal zamanı əsirlerde jene koltandır gözündeki nuskalı kutalı akparat boğu verik. Kaptama, derlik zaten bükül jaranlık mezimi'nin kuraklılığının kaptaması ete verik. Beşinci rol akparadı. Dərizlərin tərkiblərinin onun kimya qramının özündülüyün qalıcılığının belirli bir vaxt aralığında özgərsiz qalığını bildirir. Qaptama preparatının tərkibinə qalay əsər edir. Ən birinci jarıqdan qorxaq. Köpdəgən preparatlar jarıqqa sezimtal və fotokimya degradasiya başlaya bilər. Qaptama preparatının qadrağını boldurmaq üçün əsərisi jarıqdan ультра күлгүн сүрөлөрдөн коргоодо камтамасыз этүү керек. Экинчиси ылгалдан коргоо. Бул ылгалдык дәрлердеги химиялык реакцияларды тудуруу жана алардын бузулууна келүү мүмкүн. Жабык каптама жана ылгалга түзүмдү материалдар ылгалдын контейнерге енүүнө жол бермейди. Үчүнчүсү оттегин коргоо. Оттеги сонун катар препараттардын тотугун тудуруу мүмкүн. Бул алардын ыдырауына келеди. Оттегі ұсқауының қасиеттері бар қаптама препараттардың тұрақтылығын сақтауға көмектеседі. Төртінші, температураның ауытқуынан қорғау. Температураның ауытқуынан қорғау бұл температураның өзгеруі дәрілік заттардың тұрақтылығына әсер етуі мүмкін. Қаптамада қаптаманың ішіндегі оңтайлы температураны сақтауға көмектесетін термиялық қорғаныс материалдары болуы мүмкін. Бесіншісі, ластанудан қорғау. Қаптама препараттардың микробтармен немесе басқа сыртқы ластаушы заттармен ластануын болдырмайтындай етіп жасалуы керек. Алтыншы, дозалау және сақтау нұсқаулары. Пациенттер оны дұрыс пайдалана алуы үшін қаптамада препараттың дұрыс дозасы мен сақтау шарттары туралы ақпарат болуы керек. Bir para bulmak da olur. Bizim için. Fotoğrafımız var mı? Yapın. Сұрақ бар ма? Осын от тегінен қорғау керек дәрілік препараттар бар, сол қаптамасы толықтай әсер етеді. Нелі вакуум сақтап тұрады да ше қаптама ішінде. Осын ішінде не ауа өрнекте, сол бәрі нормально болады вообще. Осын қолғалдан қорғайтын ба? Осын айта өрсей ме?
Osun соңгусу бастамадан болгон препараттар бар, соларды. Жалпы сиздер билесиздер, мисалы, дарылык өнүмдөрдүн каптамасы болгон кезде биринчилик каптама. Биз буган деңгээлде айтканбыз, э? Биринчилик каптама дарылык препараттардын физика-химиялык касиеттерин жана алардын фармакологиялык касиеттерин канча убакытка сактайды? Мисалы, дарылык препараттардын жарамдылык мерзими 3 жыл, 5 жыл, 2 жыл болатын болса, сол 2 жыл аралыгында бастапқы физика-химиялык касиеттерди, микробиологиялык касиеттерин жана фармакологиялык асерин сиздер толуктай сактап калуу керек. Вот соган сиздер сәйкестендирип, урам материалдарын тандайсыздар. Биринчилик урам боюнча. Биринчилик урам боюнча, түшүнүктүмү? То есть жана сиздер айтып отурсуздар, кээбир дарылык препараттар ал күннүн асеринен коргоо керек дейди. Эгер суюк заттар болатын болса, аларды сиздер көмүр флакондорда, оранжевый стекло деп айтылат, көмүр флакондорда сактайбыз, то есть ал күннүн көзүн чагылдырып, күндө өзүнө сиңирмейт. Эгер де мөлдүр шыныдан жасалган кутуларда сактайтын болсак, онда күн салгысы оган өтүп, күн салгысынан жоголуп кетүү мүмкүн. Жаңа оттегинин асеринен коргойт деп жатырсыздар. Оттегинин асеринен коргоо калай? Сиздер окисление, тотугу процессин, тотугу процессин билетин чыгарсыздар. Оттегинин катысында жүрөктүн тотугу процесси болот. Сол тотугу процессине байланышты бизде дарылык препараттардын бузулууу мүмкүн. Ал бизде тагда антиоксиданттык касиет көрсөтөтүн заттар болот. Бул кандай заттар? Тотугуга каршы дейди, э? Бул жерде механизм кандай? Антиоксиданттардын механизми? То есть оттегине караңыз. Эгер де дарылык заттын курамында оттеги бос радикалы пайда болатын болсо, сол радикалды өзүнө кошуп алып, өзү тотууга да антиоксидант, ал дарылык зат өзгерисиз калады. Ал енді сырттан келетін оттегі түсетін болса да, осындай тотығу процестер жүреді. Одан қорғайтын бізде дәрілік заттың қаптамасы. Ластанудан, то есть микробиологиялық тазалық. Мысалы, сіздерде көзге тамызатын тамшылар болады, е? Сол көзге тамызатын тамшылардың, мысалы, многоразовый болатын болса, контейнеріміз. Көп ретті қолдануға арналған болатын болса, сіздер өзіңіз көріп жүрсіздер, басында арнайы насадкалар болады. Сол насадкалар арқылы бұрынғы кезде біз пипеткамен алып, пипетканы бірнеше рет, мысалы, сол флаконға қолданған сайын салып қолданатынбыз. Ал қазіргі кезде арнайы насадкалар бар, сондықтан ешқандай затты сіз дәрілік ерітіндінің ішіне салмайсыздар. Ол да қорғаныш қабілетінің біреуі. Тағы да бір талапты сіздер айтып кеттіңіздер, ол балалардан қорғау. Но қазіргі кезде дәрілік препараттарды флакондарда ашқан кезде біз жай құрап аша салмаймыз. Көпшілігіңіз көрсеңіздер, былай қатты басу керек, содан кейін оны арнайы бір неге келтіргеннен кейін ғана барып оны ашылады. То есть ол балаларды қорғауға арналған әрекет. То есть егер де балалардың қолжетімді жерде қалып қойған болса, дәрілік препараттар оңай ашылып кетпеуі керек. Тағы да бір несі, насадкасы, ол мына басына кигізілетін насадка, ол дәл дозалау. Көріп тұрсаңыздар, мысалы тамшыларды, иә, мұрынға құятын, көзге құятын, құлаққа құятын тамшылар болатын болса, оларды дәл дозалау үшін де бізге қажет болады екен. Бұл насадкалар жаңа сіздердің айтқан информацияларыңыздан болды. Так, сұрағыңызға жауап ала аламыз ба? Иә. Жақсы. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Егер сұрақ жоқ болатын болса, жалпы материал бойынша кімде қандай ойларыңыз бар? Негізгі презентацияда артық қозғалар болмаса, күшті жасалған, күшті негізгі дүниелер қозғалған. Қарғысалыға бір зат керек болқасам, мысалы таңғала деген дүние керек болқасам, тез-тез көзге көрініп, тезірек табылады, қоте информация көп, қоте текст көп, сонда да тезірек табы аламыз өзіңізге керектерін. Так, мына жерде қараңыз, мен сізге арнайы ашып қойдым,
Көп тұрсаңыздар, бұл жерде жақсы сізге стандарт жазылған. Көп тұрсыздар ма? Осы стандарт бойынша не айталасыздар? ISO жүйесі бойынша стандарт. Бұл халықаралық стандарт, білесіздер, да? Халықтың тұтыну тауарларының өнімдеріне, шығаратын өнімдерге қойылатын стандарттар, талаптар. То есть тек қана дәрілік препараттарға не болмаса, ол медициналық бұйымдарға ғана емес, сонымен бірге барлық халық тұтынатын тауарларға да тауарлар жүйесін, соның өнімнің сапасын қамтамасыз ету жүйесін реттейтін стандарт, халықаралық стандарт. ISO 13485 стандарты бойынша біз медициналық бұйымдардың өндірісін, олардың қаптамасын, олардың стандарттарын қамтамасыз ете аламыз. Ал дәрілік препараттарды болатын болса, олар қандай стандартпен? Дәрілік препараттарды өндірісі. GMP, да? Ал жалпы өмірлік циклы болатын болса, ол GXP. То есть GXP стандарттары бойынша жасалады. Нешінші бұйрықта бекітілген? 15-ші бұйрық, 26-ші жылдан. Жақсы. Так, презентация бойынша тағы да қандай пікір бар? Жағымды пікірлер бар ма? Так, материал бізде толық болды дедіңіздер? Анықтамасы классификациясында көрсетіп жатырмыз. Жақсы. То есть мазмұны бойынша бізде минустар жоқ. Тек қана безендірілуі бойынша. Олдар, сіздер айтып отырғаныңыздай, мысалы, мына бірінші неңізде, енді тақырыптарыңыз кішкентай жазылған, өздеріңіз аттарыңыз үлкен әріптермен жазылды. Тақырыптар ұзақ болатын болса, онда сіз белгілі бір шрифті қолданып, оны тақырыпты всегда біз ортаға жазамыз, оформление бойынша қараңыздар. Сосын міндетті түрде қаланы көрсетеді, титул мегілістің ережесі бойынша міндетті түрде қаланы көрсетесіз. Алматы қаласында жасалатырсыз ба, Астана қаласында жасалатырсыз ба, сол көрсетіледі. Енді мынандай презентация жасаған кезде суреттеріңіз өте қатты көріністікті береді екен. Бірақ бұндай суреттерді қолдануға болады. Негізінде болады бұндай суреттерді. Сіздердің ойларыңызды концентрациялау үшін қолдануға болады. Бірақ енді дәл мұна тұрған суретті емес, кішкене басқаша қолдану керек. Ең соңғы несінде де кейбір осындай суреттерді қолдануға болады, но бірақ бұл жерде конец деп жазбауымыз керек. Енді сіздерге бұл жаңағы ойларыңыздың сиіліп кетпес үшін арасында суреттерді қоюға болады. Сосын шрифттар бойынша сіздер тағы бір текті жазылу керек. Мына жерде тақырыбымыз қайсы, терминологиямыз қайсы кішкене көрінбей қалды. Осы жағынан болмаса, сіздерде материалдар толық қамтылған. Жақсы. Енді сіздердің сұрақтарыңыз, ойындарыңыз бар ма? Сұрақтар. Жылдамдыққа берілетін сұрақтар. Кім бірінші жауап береді, сол балды жинайды. Мен айтып кетсем, бір сұрақ қаптама түрлері деген сұрақ қойылған. Қаптама түрлері бағана айтқан ампулалар, көпіршіктер, құтылар, және түтіктер, және консервілер, және аэрозольді қаптамалар болып қойылған. Келесі қаптама деп. Сабақтың қорытындысы бойынша баяндамашыларға үлкен алғыс. Жақсы жұмыс жасалды. Сұрақтарға тыңдаушылар жақсы жауап берді. Сондықтан бағаларыңыз жақсы. Бүгінгі осымен сабағымыз аяқталды. Келесі 4-ші сабақ ол сізде сабағыңызда методикалық нұсқаулықтарыңызда бар.
Оған дайдал келесі. Сау болыңыздар.